Соңғы тәуліктерде 50 жол көлік оқиғасы тіркелді. Көліктер қақтығысындағы жазатайым жағдайдың көбі көктайғақтың салдарынан болған. Қар түсіп жолдарды мұз құрсаулағанда жол көлік апаттары көбейеді. Бір күн бұрын жаңбыр жауып, кешкі сағат 8-ге қарай ауа температурасы 0 градустан төмендеген. Салдарынан түгел трасса мұз айдынына айналды. Кешкі сағат 10-нан таңғы 8-ге дейін Ботақара Қарқаралы жолы жабық еді. Апаттардың көбі ауыр емес, алайда бағандарға соғылу, көліктің аударылуы, жаяу жүргіншілер өткелінде 17 жасар қызды көлік қағып кеткен оқиғалар да орнады. Ауа райының күрт өзгеруі сондай-ақ жүргізушілердің жылдамдықты шектен тұсасыруына байланысты тәулік ішінде тек қана облыс орталығында 50 жол көлік оқиғасы тіркеліп, онда 17 адам жарақат алды. Сондай-ақ Қарағанды Қарқаралы тас жолында араға 8 сағат салып 2 жол көлік оқиғасы тіркелді. Ол жерде 2 адам қаза тапты. Жол көлік оқиғаларының бірінде көлік металл қоршауға соғылған. Ол автокөлікті тесіп өтті. Абырой болғанда 22 жастағы жүргізуші аман қалған. Кейбір көліктер коммуналдық қызметтердің жолға шашқан қиыршық тасынан қиындық көрген. Ірі тас көліктерін ақаулаған азаматтар да бар. Әкімдік мұндай майда емес құмның себілуін реагенттердің кешігіп жеткізілуіне байланысты деп түсіндірді. Жол полициясы жол қозғалысында қырағы болуға шақырады. Жаяу жүргіншілер де жолдың көктайғақ екенін, көлікте шұғыл кідіру мүмкіндігі аз екенін ескерсе. Қарағанды облыстық полиция департаменті көлік жүргізушілерден ауа райының өзгеруіне байланысты жылдамдықты шектен тыс асырмай, қарапайым жол жүру ережелерін сақтауға шақырады. Дәрігерлер де науқастар санының күрт артуын болжап, алдын ала қамдануда. Себебі адамдар ғайыптан тайып құлаған күннің өзінде ауруханаға бірнеше күннен кейін жүгінеді. Ақнұр Мырзатаева, Ирина Нинашева, Данил Заславский, 5-ші арна.